Соңғы жылдары мемлекетімізде қолайлы һәм тұрақты бизнес орталығын қалыптастыру мақсатында жеке меншік мүліктің қол қатылмасылығын тәмелеуде қосымша лажлар белгіленіп, іскерлік субъектілері қызметтеріне лицензия, яғни рұқсат беру тәртіп қағидаларының бірнеше түрлері бекар етіліп, елде апойластырылмақта. Сондай-ақ іскерлік субъектілерінің құқықтары һәм низамлы мәселелерін қорғау мемлекеттік қадағалауға алынған. Яғни іскерлік субъектілерінің машғалалы мәселелерінің шешім табуында бизнес омбудсмен тарапынан әмиле жәрдемлер көрсетіліп атыр. Сіз көріп тұрған бұл қарқана ағаш, темір қаплар һәм бұндан басқа да бұйымдарды ісілеп шығарады. Бұдан 5 жыл алдын 10 адам менен өз жұмысын бастаған болса, қазір олардың саны 70-тен асты. Жәмиет бұйыртпай берген мекемесінен тиісті қаржысын ала алмай, бизнес омбудсманға мұражат еткен. Біздің жәмиетіміз 2015 жылдан бері іс көрсетіп жатырды. 10 адаммен жұмыс бастағанбыз. Өткен жылы 68 мың долларлық инвестиция кірттік Қытай мемлекетінен. Соларменен қазір жұмыстарымыз да жеңілденіп жатты. Әлбетте, әр бір істің өзіне жарасқан машақаты болады. Омбудсманның тарапынан бізге көп жәрдемдер тиіп жатты. Бюджеттен қап қойған бір қарыздарымыз бар еді, соларға жәрдем беріп жатты. Экономикалық сотқа дауа арза беріп. Айрым тарау өкілдері тарапынан іскерлікті рауажландыруға тосқынлық етіп отырған машғалалы мәселелерді көріп шығу, соның ішінде жер учаскалары һәм имараттар, кредиттер ажырату, рұқсат беруші хүжетлер һәм келісімдегі қаржыларды алу мәселесіндегі тосқынлықтарды сапластыру, сондай-ақ бұл тараудағы низам хүжетлерін жетілдіру бойынша көптеген лажларды әмілге асыруда бизнес омбудсман тарапынан экономикалық сотқа дауа арзасы кіргізіліп, низам жолы тикарында шешілмекте. Қазіргі күнде сот процесслері дәуір талабынан келіп шығып, видеоконференциялар, яғни онлайн тәрізінде өткерілмекте. Президентіміз басшылығында кіші бизнес һәм іскерлік субъектілерін рауажландыру жолындағы тосқыларды сапластыруы барысында да системалы істер әмелге асырылмақта. Бұл барысында қабыл етілген низам хүжетлері сол тарау уәкілдеріне және де қолайлылық шарт-шараптар жаратып бермекте. Енді бүгінгі күнде бизнес омбудсман менен судлар ортасында да бірқанша жұмыстар әмелге асырылмақта. Яғни сол уәкіл тарапынан іскерлік субъектілерінің құқық мәселелерін қорғап кіртілген дау арзалар, шағым арзалары, арзалар барлығында бұл іскерлік субъектілері мемлекеттік баж төлеуден азат етілген. Міне бүгінгі күнде пандемия себеп жарияланған карантинге қарамастан уәкіл тарапынан де судларға дау арзалар кірту тоқтап қалған жоқ, өз жұмысын еледе дауам етіп келмекте. Іскерлік субъектілерінің құқықтарын қорғау бойынша бүгінгі күнде бірқанша дау арзалар судқа кіртілді, һәм суд тарапынан низамлы міндеттерді онлайн тәртіпте видеоконференция байланыс режимінде сол іскерлік субъектілеріне қолай тарапынан есепке алған халда суд мәжілістері көріп шығылды, һәм тиісті қарарлар қабыл етілді. Өткен дәуір дауамында іскерлердің мұражатларының 250-ге жақыны низамлы шешілуі тәмелленді. Іскерлік субъектілерінің құқықтары һәм низамлы мәселелерін қорғау бойынша судларға 2 миллиард сомнан артық дау арзалар кіртілді. Ал мемлекеттік басқару ұйымлары һәм қадағалаушы ұйымларға 9 ұсыныстар, 2 ескертулер кіртілді. Жыл басынан бастап іскерлердің құқықтарын қорғау барысында судларға 2 миллиард сомнан аслам сумадан артық дау арзалар кіртілді. Мемлекеттік басқару ұйымларына һәм қадағалаушы ұйымларға 9 ұсыныстар һәм 2 ескертулер кіртілді. Бұлардан тысқары қадағалаушы ұйымлардың лауазымды шахстар тарапынан іскерлік қызметтерінде низамсыз тексерулер өткерілген жағдайлар анықланып, бұлар бойынша тиісті тәртіпте әкімшілік құқық бұзушылық баяндамалары рәсімдестірілді. Сонымен бірге бұл қадағалаушы ұйымлардың лауазымды шахстары тарапынан іскерлерге қарата шығарылған низамсыз хүжетлері бекарланды. Ал бұл лауазымды шахстардың олардың іскерлердің қызметінен низамсыз араласу жағдайлары бойынша 40 лауазымды шахстарға әкімшілік жәрімалар һәм низами жаза шаралары қолданылды. Сонымен бірге іскерлік субъектілері тарапынан импорт қылынған технология аспап үскінелерін іске түсірілуі тұрақты түрде мониторинг қылып келінбекте. Яғни іскерлік субъектілері тарапынан импорт қылынған технология аспап үскінелер басқарма складынан тиісті хүжетлер рәсімдестіргеннен соң іске түсірілуіне шекемгі дәуірі мониторинг қылынады.
мониторинг өткөрүү нәтижесинде Кыргызстан Республикасында 9 миллиард 278 миң акш доллары мөлдөрүндөгү технологиялык асбап-ускуналар иске түшүрүлүп, бунун нәтижесинде карханаларда 275 жумуш орундары жаратылды. Хамде бул карханаларда 90 миллиард сомдон артык өнүм иштеп чыгарылуу режелештирилген. Дәуір адамы есапланған ісбермелердің жұмыслары мамлекетіміз, хам президентіміз тарапынан қолдап қуатланар екен, оларға жәрдемші болып, құқ хам мафлерін нызамлы қорғауда белсенділік көрсетіп кетірген бизнес-омбудсман, хар дайым ісбермелерге көмек көрсетуге таяр.